шымкенттік еске -ге кесушілер азия чемпионатында топ жарда тайландтың батая қаласында өткен біріншілікте байдарка және каноядан 16 алтын төрт көміс және сегіз қола қазақстан ұлттық құрама сапасына бұйырды атап айтқанда ересектер арасында татьяна токарницкая ирина Падойникова төрттік және командалық сайыста мың және 500 метр қашықтықта жүлделі бірінші орын алса татьяна токарницкая жұптық сайыста алтын жүлдені қанжығасына байлады ал ерлер арасында сергей Емельянов төрттік және командалық сайыста мың метр қашықтықты егеріп, топ жарса алексей Емельянов бірінші орынға табан тіреді командалық сайыс бойынша тимофей Емельянов мың метр қашықтықта екінші орын сергей Емельянов 500 метр қашықтықта үшінші орынды иеленді сондай ақ жастар арасында никита кориненко командалық сайыста мың және 500 метр қашықтықта бас жүлдені жеңді ал әділ тұрсын жекелей сайыс түрінен күміс жүлдеге ие болды азия біріншілігі осыдан 5 жыл бұрын өткен болатын сол уақыт аралығында спортшыларымыз біршама үзіліс салған еді ал осы чемпионатқа өздеріңіз білетіндей карантинге байланысты дайындық жағынан біршама қиындықтар болды дегенмен нәтижесі көріп да жаман болған жоқ жиырмаға жоқ медальға ие болдық алдағы уақытта әлем біріншілігіне осы қарқынмен аттанамыз деген сенім бар